Грузия астанасының орталығында өрт шықты. От қала тұрғындары мен қонақтары жиі демалатын қасиетті Тау ауданына қарай тараған. Бұл жерде телемінара, шіркеу, Грузияның аса көрнекті қайраткерлері жерленген пантеон және түрлі аттракциондар мен мейрамханалар орналасқан. Адам шығыны туралы әзірге ақпарат жоқ десе де тілсіз жау тұрғын үйлерге тақап қалған. Айта кетейік, қазір Тбилисиде де сынап бағанасы 40 градусқа дейін көтеріліп тұр. Жер бедері күрделі болғандықтан техниканы қолдану қиын. Алайда өрт сөндірушілердің қажырлы еңбек арқасында оттың әрі тару қаупы сейілді. Елді мекендерге де төніп тұрған қатер жоқ. Өрт ауыздықталды. Жақын маңдағы аудандардың тұрғындарын да көшірудің қажеті болмады.